Түркістандағы Хамза атындағы орта мектепте қалалық тауарлар мен көрсетілетін қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау басқармасының бастамашылығымен санитарлық-эпидемиологиялық ахуал бойынша семинар кеңес өткізілді. Оған мектеп директорлары, балабақша меңгерушілері, кәсіпкерлер қатысты. Семинар кеңесте қызылша ауруына қарсы екпе жұмыстарын жасау және тәрбие орталықтарын ұйымдастыру шаралары қаралды. Биыл қалада қызылша аурумен 30 бала тіркелген. Көктем түсе өршитін сырқат түрлеріне қарсы екпе жүргізілмегендері де кездеседі. Сабыр Рахим мектебінде бір отбасынан үш бала қызылша жұқтырғандығы айтылды. Бұларда қазір семинардың тақырыбы 615-611 бұйрық бойынша мектептердің талаптарын мектеп директорлары мен жаңа балабақша меңгерушілеріне түсіндірме семинарына тақырып сабақ жүргізіп жатқан болатынбыз. Бұрада жаңа сіздің қойып жатқан сұрағыңыз мектеп қорытындылары тексеру барған кезінде анықталған кемшіліктер бойынша сол бойынша да тексеру қорытындысы бойынша көбінде мына мектеп директорларына қазір лауазым тұлға ретінде айыппұл салынып жатыр екен. Оған директорлар келіспей жатыр. Мектеп директорларына қазіргі таңда осы 2019 жылдың соңғы айында мектеп директорларына штрафтар айыппұл салынған жоқ, ол заңды тұлғаға, мекемеге салынған болатын. Ол қорытындылар бойынша ұйғарым беріледі, кемшілікті табылған кемшіліктер бойынша ұйғарым орындалуы бойынша қайтадан тексеруге алынып жатыр. Қазір енді қанша мектеп санитарлық талаптарға сай, қазір Түркістанда қанша мектеп бар? Тексердіңіздер ме оларды? Қанша мектептің қанша сай емес? Оны тексеру барысында анықталып көріп жатырмыз, бірақ барлық мектептерде мысалы қазір таңда кемшіліктер табылып жатыр. Түркістан өңірінде сары ауруға қарсы күрес нәтижесінде 2010 жылдан бері бірде бір бала тіркелген жоқ. Басқарманың бас маманы Бағдат Аманұлының айтуынша, 2019 жылы ерекше тәртіп бойынша мектептерде табылған кемшіліктер айыппұл салынып, санитарлық-эпидемиологиялық қорытындысыз қызмет етіп жатқан нысандарға хаттама толтырылып, құжаттары сотқа өткізілді. 2019 жылы тексеру барысындағы ерекше тәртіппен және жоспардан тыс тексерілген тексерулердің қорытындысы мен кемшіліктері айтылды. Сол жерде және мынау әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің арнайы талаптарына сәйкес осы айыппұл салулары. Соңғы кезде өздеріңіз білесіздер, 2019 жылдың сәуір айынан бастап осы айыппұлдардың көлемі өзгерген. Биылғы жылда 30 айлық есептік көрсеткіш жеке тұлғаға, ол дегеніміз 79.530 теңге, ал лауазымды тұлғаға және кіші кәсіпкерлік, шағын кәсіпкерлікке 230 айлық есептік көрсеткішпен ол 609.730 теңге, ал орта кәсіпкерлікке 310 айлық есептік көрсеткішпен ол 821.810 теңге көлемінде. Ал ірі кәсіпкерлікке 1.600.000 айлық есептік көрсеткішпен ол дегеніміз 4.241.600 теңге. Осы штрафтардың суммасына мынау директорлар, мекеме басшылары, лауазымды тұлғалар өздерінің наразылығын білдірді. Бұндай штрафты біз неге төлеуіміз керек деген. Бұл жалпы талап орындалу керек. Біз тексерулерді жоспарға сәйкес арнайы сайтта белгілеп, биылғы бірінші жарты жылдықта жоспарды сайтқа енгізіп, сол жоспардың барысында қазіргі таңда оларға хабарлама таратылып отыр. Осы наурыз айына дейінгі тексерулерге хабарлама таратылып отыр. Алдын ала тексеру туралы бір ай бұрын 30 күн ішінде алдын ала хабарламалар беріп, сол бойынша тексеріледі. Соңғы жылдары санитарлық талаптарды орындамаған оқу орындарына талап күшейген. Семинар барысында қатысушыларға Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің білім беру нысандарына және мектепке дейінгі сәбилер үйлеріне қойылатын санитарлық-эпидемиологиялық талаптары, санитарлық қағидаларын бекіту туралы нөмірі 611-ші, нөмірі 615-ші бұйрығы таныстырылды. Алдағы уақытта жаңа ерекше талап шеңберінде тексерулер жүргізілмек. Президент жарлығына сәйкес мемлекеттік мекемелерге жылына бір рет санитарлық ахуал бойынша жоспарлы тексеру өткізіледі. Сонымен қатар лауазым иелеріне салынатын айыппұл көлемі де өскен. Айыппұл сала берсін, одан ештеңе өзгермейді. Біз уже
сіздермен тығыз байланысып, бір документтерді қалпына келтіретін кезіміз келді ғой деп өзім ойлаймын. Сіздер жолын айтып отырсыз ғой мысалға. Бізде енді жаңа хабарлама біреуіміз алдық, біреуіміз амай отырмыз мысалы үшін. Ал одан кейін ол келгеннен кейін біз сіздерді күтеміз. Оған мынаяқта қаржының ешқандай несі келмейді, уақыт келмейді, мынаяқтан бөлінбейді де. Мысалы үшін ол мысалы бізде үлкен мектеп 18-ші мектеп білесіз мысалға. Оған менің жалпы жағдайым ол бізге келмейді ол. 83-ші салынған мектеп, ол суда келмеген, басқа да қалмаған. Мысалы сіз әлі суда айтып отырсыз оңай мынау деп те, оның өзі де қаржыға келетін нәрсе. Былайша бір қарасам да. Одан кейін айтайын дегенім мысалы үшін жаңағы штраф сала берді да мысалы үшін пожарная келеді, штраф, терроризм келеді, штраф, сес келеді, штраф мысалы үшін. Оның бәрі мысалы үшін бар ғой, мен өзімнің айлығымнан төлейтін болсам. Менің бала шағамда бар мысалы үшін қарап алсаңыз да, сонда қараңыз, сыбайлас жемқорлыққа қарсы, мен осындай өзім ойлаймын да, бізді сыбайлас жемқорлыққа итермелеп жатыр деп айтамын. Маған кез келген тексеріп келетін болсын, саған штраф салады дейтін болса, сен менің штраф, мен мысалға мен оны не қыламын, мен де өзім әрекет жасаймын. Сіздерден де құтылу үшін, штрафтан құтылу үшін кіммен істеймін? Ұжыммен істеймін. Ұжым айтамын, түсіндіріп айтамын. Жігіттер, қыздар, міне осындай болып отыр жағдайымыз. Қандай әрекет жасаймыз? Амал жоқ, ақша жинауға кетіріп жүр. Ал бұл деген коррупция. Көрдіңіз бе? Сонда өзім ойлаймын да, сонда бізді коррупция итермей отырған кім? Қарасаңыз. Одан кейін қазір біздің бухгалтериямыз Сидризовна, білесіз, Гаранада. Біз сұраныс тастаймыз. Одан мешіт бюджетінен ақша бөлінбеген деген ол вообще істелмейді де. Қазір мысалы анау қалекең әдемі айтып отыр. Осындай деп біз бастығымызды тастап жатырмыз. Бастығымызда мен алатын әрекет жасаймын дейді. Сол біздің сұраған ақшамыздың бір оннан бірін де бермейді олар. Әкімшілік бар ғой мысалы үшін. Ол қаяқтан оңалады одан кейін. Ол жаңағы мектепке қанша туалетіңіз бар, басқа бар, анау мынау бар, жаңа вентиляцияңыз бар мысалы үшін. Маған өткенде облыс әкімінің замы келіп кетті. Одан қала әкімі замы. Барлығы көрді мысалы үшін. Спорт залында вентиляция жоқ. Ал ертең келесіз, сізге вентиляция жоқ дейсіз да, ұстап саласыз. Ал мен оған сұрағансың он жерге беріп тастаған. Маған қарамайсыз. Тек қана штраф салу кешектенесіздер да? Мен осы жалы айтып келемін. Иә, сізге қарамаймыз. Сізге себебі біз мемлекеттік қызметкерміз. Біз мемлекеттік басшылығымыз. Енді қазірде апайда, қазір цивилизацияда келді да, осыны түсіністікпен сіздермен ғана сіздің мекемеңізбен түсіністікпен бірден істеп алайықшы. Ең әдемісі. Ол сіздің штрафыңызды салған мен түк ешнәрсе шешілмейді. Хабарлама берілмеді, біреулерге берілді деп айтсыз ғой. Хабарлама беріледі міндетті түрде. Ол өткен алтын хабарламаны сізді бір айға беріледі. Ол кеше сынады. Оны кеше пожар дейді жатқызып кетті. Пожар дейді. Оған да жаңа деген ау. Былайша қарағанда ит қапқан туралы сұрап әкелді дейді бізге. Міне ит қапқан туралы сұрап таппайсыз оны мысалы үшін пожар дейді де. Оның да мысалы үшін даже маған айтылған кемшілігі пожарның өзінде жоқ. Мен оны білемін оны. Да мысалы үшін өз орнында емей отыр. Ал ол мені талап етеді мысалы үшін да. Сізді хабарламаңыз бір ай уақытыңыз келеді. Оны біліп отыр. Мен бір айда ешқандай үлгермейміз ғой біз ешқайсымыз. Мына мектептердің барлығында бар осындай кемшілік. Оқу орындарына санитарлық тексеру жүргізілетіндігі алдын ала хабарланып жариялы түрде жүргізіледі. Бұл шара өз кезегінде жұқпалы аурулардың алдын алуға ықпал етпек. Ескендір Ертай, Медет Пірәлі, Тұран, Түркістан.